Келей эфирде жаңалықтар. Қызылорда қалалық мәслихаттың кезектен тыс 23-ші сессиясы өтті. Онда 3 жылдық бюджеттің кей тармақтарына өзгеріс енгізу шешімі қабылданды. Өзгеріс негізінен кент және ауылдық округтердің бюджетіне қатысты болып отыр. Ауылдық округтерде жол белгілерін орнату, демалыс аллеясын салу, кеңсе жабдығымен қамтамасыз ету сынды мақсаттарға арналған. Бұл қаржы облыстық бюджет трансфертінен жүзеге аспақ, сондай қалалық мәслихат депутаты болып келген Бауыржан Мәстеков, басқа қалаға қызмет ауыстыруына байланысты праймериз тәртібімен ол орын азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы облыстық филиалының директоры Айнұр Тобаеваға өтті. Оған депутаттық төсбелгі мен куәлігі табыс етілді.